Ал Караганды облысы Жаңарқа ауданының Атасу ауылының түлектері ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде қысымға алынған. Осылай деп редакциямызға қоңырау шалған ата-аналар аудиторияға кірер алдындағы бақылауда балаларының шұлықтарын шешіп, жалаңаяқ өткенін айтады. Ал ұялы телефон мен көмек қағазды деген ауданның тәртіп сақшылары қыздардың жейделерін шешулерін талап етіп, іш киімдерін тексермек болған. Ал оқушылар бас тартқан кезде көліктері мен іш киімдеріндегі темірлерді бір-бірден үзуге мәжбүрлеген. Бұл ата-аналардың тестілеу кезінде болған сорақылықтарды аудан әкіміне айтып, шағымдарын түсірген сәті. Әуесқой түсірілімде үлкендер жағы, білім және ғылым министрлігі қызметкерлері күдіктер дүние байқаса, балаларды балағаттағанын айтады. Бұдан өзге тәртіп сақшылары мен комиссия мүшесі бір қыздың қолындағы сұрақ қағазын тартып алмақ болып, оның қолын тырнап тастаған дейді ата-аналар. Мұндай қысымды көрген жеткіншектердің тіпті біреуі есінен танып құлап қалған. Бұл жағдайда да баланың ісіне сенбеген комиссия мүшелері жедел жәрдем шақыртпаған. Жаңарқа ауданында болған бұл оқылықтар біздің назарымызда болады.